мына жел болды. Байлап жіберіңіз. Назар. Қаланың қақ ортасында алты қанат ақ боз үйдің желбауын шаңыраққа байлау бақыты маған бұйырған сияқты. Ал бұл оқиға қалай басталды дейсіз ғой, көрейік ендеше. Осыдан бір ай уақыт бұрын қазақы киіз үйді брендке айналдыруды қолға алып жатырмыз деп қоңырау шалған Анар Қыдырхан жолдасымен бірге үйдің жабдығын жасап шықты. 5-6 жыл бұрын аспан асты елінен шекара асып келген оларға ол өнер бұрыннан жат емес. Мен кішкентай кезімнен анамды көріп өскем. Анам осындай іскер, оның киім кешек, осындай үйлерді қазақтың осы ұлттық өнерімен айналысқан. Анамның анасы да сондай. Сонда үш анадан, оның өзім кішкентай кезімнен әпкелерім бар, барлығы іспен айналысқан. Мынау бас құрыр негізінде мынау әшекей. Бұның сол жұбайымыз өз қолыменен түгел бейімдеп жасап шыққан. Бердіхан Қабылқажының да арғы аталары әйгілі ұста, киіз үй жасаушы болыпты. Сондықтан болар шебердің қолы бәрін біледі. Бұл енді киіз үйдің ағаштан жасайтын болса, бұл недәуір қиындық тудырады. Енді әзір мына темірден болғандықтан, бұл темірдің өзі де енді бұл өте әдетте жайдан жай келе салмайды. Бұның бәрін сваркалау керек, одан кейін жіндері, қарларын шығару керек. Бұның бәрінде өзі уақыт кетеді. Иә, бар жоғы бір айға жетер жетпес уақытта жасалған бұл алғашқы алты қанат үйдің құны 1 миллион теңгеге жуық. Шеберлердің айтуынша, осы қаржының жарты бағасы төгілген тердің өтемақысы болмақ. Он саусағынан өнер тамған қос қолөнершінің алдағы мақсаты да биік. Жұмыссыз жүргендер көп, қыз балалар болсын, ұлдар болсын, мында үй жасағанға темір үй қазақ үйден оны да тәрбиелеп бір қайырымдылық қып өзіміз 20-30 оқушы тәрбиелесем деген өзімде сондай бір арманым бар.